күн яхшы болсын, баалы телекараушалар. Эфирде Карашай Жекечелек радио компанияның болгай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова соңы хабарларды береміз. Черкесті Карашай Жеркеш Республикасы бойынша ішкі істер министерствосының гиені озды. Икон халқ алының мектебі ашылғанлы келек елді 55 ел толаяқ. Сөлі мектепті икон капиталық ремонт барады. Ноғай районында Лукман Керейтовтың естелігіне волейбол бойынша турнир озды. Түнөнлерді Карашай Жеркеш Республикасы бойынша ішкі істер министерствосында ейін озды. Оның барысында озған ярым елдің ешінде етілген құлықлардың тамамылары соғылдылар. Коллегиядың құлығында халқ ейінінің башысы Александр Иванов, Карашай Жеркеш Республика бойынша ішкі істер министрі Олег Мальцев, Россия ФСБ-сының Карашай Жеркеш Республикасы бойынша прокуроры Олег Жариков ен басқалар қатынастылар. Сондай болып ейінді, ісілерінде етімсілер тапқан құлқышларға еуғары дережелер ен мүсіреу қатылар берділдер. Икон халқ ауының мектебі құрылғанлы тезден 55 ел толаяқ. Сосы ұзақ заманың ішінде мұнда бірде капиталық ремонт етілмен еді. Сөлі болса мектепте құлық қайнайды. Тол хабар бізім алдыда репортажды. Икон халқ ауының мектебі Ноғай районында ең иконлердің бірісі. Емел сайын мектепті алтын медальдермен құтылған, түрлі предметтерден 100 балл алған балалар бар. Бұл язлықта мектепте капиталық ремонт басланғанда, икон халқ ауының оқушылары еркін халқ ауының мектебіне көштілер. Күн сайын оқытушыларды, оқушыларды 4 автобуспен қоңсы ауылға жолданатын еділер. Сөлі енді яңа оқу жылы басланса да, олар еркін халыққа барайықлар. Өз мектеплерінде болса, икон ремонт барады. Ем құрушылар ремонтты қысқа дейін құтылма болжал салғанар. Работа продвигается по графику. Сейчас на данном моменте завершаются штукатурные работы, облицовка откосов. Начинаем стяжку полов. Отопление проводится, проводятся электромонтажные работы. Крыша уже на финальной части, ограждение кровли устанавливаем и снегодержатели. Ауыл мектебінің директоры елбетті мұнда болай атырған түрленістілерге сүйінеді. Не десе, бұ ремонтты ауыл яшаушылары да, оқытушылар коллективі де, бөтінді балалар, ем ата-аналар көп иллардан бербетін сақлап тұрғандылар. Федералық программа кіргеннен соң, құрушылар бір тақиқады да йоймасқа шалысадылар. Аще бізім мектепте икон ремонт барады. Мынадай күн бізім мектепке туар деп, біз әлбетте оны тез арадан болыр деп ойланған жоқпыз. Сонын үшін икон мүсіреу айтқымыз келеді. Бізім районный администрацияға, в лице Мурат Азаматовича Хапиштова, Министерство образованияге, бізім главамызға, Темирезовқа, бек икон мүсіреу айтамыз, со программаға бізім мектепті кіргізткенлерін. Неге десең, тез арадан біздің мектепке 55 ел олақ. 55 елдің ішінде мұнады ремонт біздің мектепке әнте әтілген ек. Бек керек зат еді заманында, мені сөйлеу заманында, со заттың болы тұрғанына балалар да, ата-аналар да, әлбетті біздің оқытушыларымыз бек икон сүйінеміз. Балалар да, оқытушылар да, үйренген ескіларынан тайып, басқа ауылда оқысалар да, білім алудың ем берудің сапатын төмендетпеңдер. Бұйылда мектепте медалист те бар, егіден жоғары балалар алған яс әдемлерді бар. Мынадай амалда да әлбетте біз озған оқу елінде бек қиландық дейінім әше балаларды Алақауын ауылына еркен халыққа 4 автобуспен әкете танек, о бек орысша айтсаң бек апасына елда балаларда кетпеге басқа қонақта бір күн екі күн тұрма болақсын, оны тақыл икон заманды тұрма ауыр оларға да бізге де кенеде осын сабырдың түбіт сабырдың алтын деп, біз сабыр болып тұрамыз. Екі мектепте, Алақауын үшкі ұта мектепіде бізде. Но алдымызға қарасақ, мектебіміз ярасық болып, современный, требованиелерге соответствует ететін мектепке келікпіз деп, біз бек сүйінеміз. Қиын болды. Ем оқу елін біз
бек ару белгілермен құтылдық деп білемен. Неге десен, самый ең қиынлы міне оқу елін соңында ОГЕ, ЕГЕ беретілер балаларымыз қиланып. Бек ауыр испытание олар, но бізім балаларымыз, бізім мектептің балалары ЕГЕ белгілермен құтылдылар оқу елін. 11-ші класта бізде бір медалистіміз, Исторов Аскер, құтылды, ару белгілі икон, орысша высокий баллар, алдылар балы, бек икон бал химиядан алды біздің Баракаев Муслим. Балаларымыз Саулай район ішінде яман болып құтылмады, ару белгілер мен ару икон балларды алып құтылды. Ем ар балада бірінші кластан 11-ші класқа шықым, бәрі балада на следующий год көшті деп білемен. Разымын балаларым сөйтіп мектепті оқу елін құтылғанына, ем өзім со балалар сонды ару белгілі алғанларына, өзім оқытушыларыма икон мүсіреу етемен, бек ару қаты, мына условиялар қай қиын болса да, но выдержали экзамен менім оқытушыларым, и бек ару балаларды егеге де оғыге де әзірлеген деп білемен. Бұл жолларға көрі мектептің ремонты келек язылыққа бітпей керек еді. Ама құрушылардың білдіруіне көрі, олар оны яңы елға құтылма ашалысықлар. Фарид Асидахметова, Расул Бердиев, соң хабарлар. Бұл республикамызда балалар үшін шығаты ән Мәметекей журналының 20 елық мерекесі барамышылайынық. Мерекенің алдында журналдың бас редакторы Асан Найманов пен журналист Алимат Матакаева хабарластық. Асан, биылғы ел республикамыздың 100 жылдығы елінде бізім Мәметекей журналында сен сөйле башлайтын Мәметекей республикалық журналымыздың мерекесі соның қалыбында біргесе құлықлар мен білемін. Сен әзірлейсің, ем олардың бірісі балалар үшін шығыя қалемет проект ол журнал бой айтаған журнал. Соның ақынан айтсаң екен, затлар бойлы ақтонда, не затларды салмаға ойланасынды, онды ой қайдан келгенді, со проектін ақынан толы. Сіз айтқандай, Россияда биыл 2022 жыл халықлардың мәдениет асабалығының елі деп білдірілген. Сөйткен заманда бізінде туған ярқын қара шайшекеш юртымыз, республикамыз өзінің 100 жылдық мерекесін белгілейді. Сосы естелікті елді Қобанда шығаттаған балалар үшін Мәметекей журналының да 20 жылдық мерекесі еуқылайды. Сөйткен заманда мен де жүрекке мұрат салдым, өз коллективіммен де кеңесіп, балалар үшін, балалар баулары үшін сондай бояулыма кітапты шығармаған. Ол кітаптың ішінде әрбір халықтың ақында қысқаша білдірулер болақ. Қайсы халық қай заманда бұ дүниеде енгені, кішкей тарихы, этнографиясы, топонимикасы дегендей. Онан да басқа кітаптың бетлерінде яслардың, ем қызлардың үстілерінде міллет киімдері кең көрсетілгендер. Түрлі түсті кепті туыл, бояулыма кітап кетті. Не десе, балалар бауларынан алып, сәбилерге, жүректеріне сіңдірмеге, ендірмеге, тоңғысы халықлардың мәдениетіне сүйуді кепілемеге. Мұрадымыз сол. Тек міллет киімдері туыл, сол кітаптың бетлерінде әрбір халықтында өз мәдениет асабалығы көрсетілмеге керек, кен көрсетілмеге керек. Балаларды, сәбилерді балалар бауларынан алып, үйретпегі, көрсетпегі халықларымыздың мәдениетімен, байлығымен. Бөтенде өз халқымыздың не десе, бізім халқымыз 4-ші өмірдің басынан алып, дүниеде яшап келеді, Алла шүкір. Аше, сөйткенде міне бәрі мүлеттілерді, сауысынары, орысыларда, қарашайларда, шеркешілерді, абазаларды, ноғайларды өз сурешілерінің құлықларын жіберіп бізге сондай сөйлесу еттік, ой тоқтас. Ем, Алла қайтса, ол кітапты бұл шілле айдың ізінде көрмей боламыз деп білемін. Міне биыл 20 жыл толады. Аскербек Сүйінович Киреев, Алла жәннәтлесін, кечер балалар шайыры. Зегенді ноғай язушымыз, ноғай балаларына сонда икон сауға етіп кеткені. Міне сол язушымыздың, атақлы язушымыздың басылған жолын мен батырма шалысамын, өз күшімді саламын, қайдам. Сол мұратта тек журнал шығарып қалмай, журналдан да басқа ноғай тілімізді сақлама қаратылған бірнеше проектілерді етпеге мұратланамын. Асан, тағы да бір ісің сенің мен білемін, көп сақланған, көптен әзірленген ол энциклопедия балалар үшін сенің бары ісің Мәметеке журналда балалармен байланысты, олардың өсуіне, өрленуіне, халқын сүюге дегендей. Соның ақынан айтсаң, не затлар кіргенді онда, не затлар
көрмеге, білмеге бөлекті біздің балаларымыз. Бүгінлерді азыр болып, типографияда ятады. Алла қайтса, заманы келсе шығарды білеміз. Мерекедің алдында, журналдың. Ол балалар үшін энциклопедия сөзілік кітабы. Онда кірген айуанлардың, януарлардың, балықлардың, тереклердің, емісілердің, өсімліктердің, бір кесек шешекейлердің атларын ноғай тілінде, орыс тілінде көшірілді. Сондай болып сол энциклопедия сөзіліктің ішінде ноғай халық ырымлары да бар. Онан да басқа айтулар, тақпақлар кен көрсетілгендер балаларға. Бәр затты да этнос тілінде ноғай өрнеклерімен кеплегеміз. Кітаптың шығаяқ уақыты, заманы менің білгенімше Сарытамбыздың ортасында, Аллах айтса, Сарытамбыз айтын. Міне шыдамсыз қарап тұрамыз сол кітаптың шыққан заманда, Аллах айтса, бәр регионларда да оны презентацияламаға икон мұратымыз бар. Онан да басқа Маметеке журналымыздың мерекесін осығарма икон мұрат салғамыз үйрекке. 15 жылдығын еткенек Черкес қаласының үкіметтік филармониясында, биыл да сол Черкес қаласының үкіметтік филармониясында келісілі заманында сол мерекеге бағысланған икон амаламады осығарма мұрат етеміз. Сол амаламаға шақырма мұрат етеміз. Аштарханын алып Қырымға дейін бәрін оғы ямадшылығын бетінді ноғай балалар журналыма қатынасатаған, оның яшауында, қайнаулы яшауында қатынасатаған сыйлы ясикон ағайларымызды, маслағатшыларымызды қайдамлейм. Онында басқа қол ярдамын ететіған, журналды халқ арасында яйылдыратыған, таралтатыған, янауритаған, ақ күректін қарайтаған ясикон адамларымызды. Республикалық журналды айтқан үшін Маметекейді мен біз барымызды білеміз. Маметекей журналын ноғайлар яшайтан бар ерде де аладылар, оқиыдылар, балалар оны бар ерде де қарайдылар, көзлейділер дейінде. Сонан себеп Маметекейдің мерекесіне бағысланған амаламады. Мен ойланаман сен ноғайлар яшайтан бар регионлардан да қонақларды сақлайтан болсын. Қалай Озғармаға ойланасынды сосы амалды, амаламады қалай әзірленесізді? Әше, бек дұрыс айттың, неге десе журналдың аты да Маметекей деп аталады. Язылықта туған Маметекей елпу елмен шашылып кетеді ер дүнияға. Мен де сол затқа ызылама мұрат етемін, міне сол шешекейдей болып, Маметекейдей болып, яйылсын ер дүнияға саулай ноғай журналымыз деп. Не десе Дагестан Республикасында өзіңіз білгеніңізше екі журнал шығады. Бірісі балалар журналы Лашыр, Лашын. Оның тиражы айлақ кішкей, 250 экземпляр. Онан басқа елда екі қайта шығады альманах, адабиат альманахы байдерек. Маметекей, Аллаға шүкір, бүгінде тиражын, өз тиражын сылап тұрады, сақлап 1100 экземпляр кепті. Амал болса алдыда енді де оны ішінде түрлі түсілі етіп, тиражын да өстіріп, штатта істілейтіған құлықшылардың да санын көтермегі икон мұрат салғамен алдымға. Шілде айының 23-нен алып 30-на дейін архивде яз суретшілердің, дизайнерлердің Саулай Россиялық форумы озды. Бұл форумда біздің яз ердесілеріміз зейінлі дизайнерлер Изабелла Керейтова, Руслан Найманов қатынастылар. Біздің алдыда сюжетті қараңыз. Форумның программасы беккең қызықлы болды. Мұнда яз суретшілердің, дизайнерлердің айрым көрсетулері, мастер-класслар, мода көрсетулері болдылар. Мына күндерде форумның қолында біздің қалемдасымыз Ноғай Дауысы газетінің бас редактор-директоры Алтынай Юнусовна Атуова да қатынасты. Өзі хабарымен бізімен бөліседі. 23-ші июльден алып, 30-ші июльге дейін архивде сауаплық фестиваль озады. Бұл фестиваль өнершілікке бағысланған. Оны яз әдемлер, ұйғынағанлар, студентлер, яз әпшілер, яратушылыққа тартылатан яз яуқа. Со фестивальдің ішінде арт выставка деп аталып, белгілі суретшілердің құлықлары көрсетіледілер. Міне со билеттен түскен ақшаларды онында сауаплыққа ебереділер со фестивальді ұйғынлағанлар яз әдемлер. Айтқым келеді со яз әдемлердің ішінде со фестивальді түзгеннер үргістетіған ұйғынлағанлардың арасында бізім бір ару яз ноғай язларымыз, қызларымыз бар. О біріншілей Изабелла Керейтова. Бек Алемет зегенлік қызымыз Москвада МГИМО-дың студенткасы үргістеді фестивальді, көп зат айтпаға болақ фестивальдің ақында. Спикер болып мұнда Арина Есинакаева,
Марат Аксиев, ол Нью-Йорктан, США-дан келеді. Руслан Найманов. Сондай ару яс әдемлеріміз, ноғай яс әдемлеріміз, олармен біз өктөмсейміз, со фестивальда қатнасадылар. Бізім белгілі суретшілеріміз, бізім белгілі ноғай суретшілерінде құлықлары бар мында. Міне Кошалы Зарманбетовтың құлықларын көрмей ойлақсыз. Умар Мижевтің құлықлары. Яс суретшілерін, яс суретшілер яңа атларда бар, оларды көрмей ойлақ. Мында тек не картиналар ту, мында фото құлықлар да бар, онты көрмей болак. Бек әлемет керекли сондай выставка. Сөйлі болса рекламадың вақыты. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-920. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, ее уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов 5-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте вести-ярославль.ру. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk.defis.kaluga.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссеров, операторов, обозревателей газет и репортеров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдет с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.щит-россии.ру. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти. И поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов!
Ноғай футбол лигасы икон спорт проекты мініне шыбір елдің бойында дүняда ноғайларды біріктіріп келеді. Футбол сүйіншілерінің санына Алимат Матакаева да кіреді. Финал ойынлары ақында тордылы хабар алдыда беруімізді. Узғанимада Москва қаласында 2022 елдің Ноғай футбол лигасының соңы ойынлары бажарылдылар. Адеттегінше Москва қаласында өткен базласыларға деп 36 командаларын ішінде сайланған 12 команда ортақшылық етті. Турнирді Ноғай ямағатшылығының башысы Құбыла федералық округында Россия Федерациясының мұсылманардың управленесінің вакіл елшісі Рашид Акказиев ашты. Бұйылғы елда да әдеттегінше Ноғай ойнаушылар ярасықлы, ем қызықлы ойынды көрсеттілер. Қызуылы базласылардың тамамында бізім юртымыздан келген Шабден командасы көпелардан бері слап келген бірінші орынды Терекли мектеп командасына берді. Турнирдің ақында толы хаварды Ноғай футбол лигасының ұйғынлаушыларын бірсі Қайтар Бекереев Москва қаласынан хабарлайды. Кеткен дема бізді озды Ноғайский футболный лиганың 8-ші сезон финалы. Сонда бізді көп әру ярасық қызықлы ойындар болды. 12 команда келді. Сау Россияның әрбір ерді тұратан ноғайлардың арасынан. Сол 12 команданың ішінен бірінші орында алды бізді Терекли мектеп командасы Москва қаладан. Екінші орында алды Шабден команда Карачаево-Черкесиядан. Үшінші ер алды бірлік команда Город Новый Уренгой. Біз организаторлар бек разылығымызды білдіріміз келеді келген қонақларға. Бек спай ойынлар көрсетті. Біз бәріне де бек разы. Бәрі сау болсындар. Ендігі де елларда да біз отборларда, финалда қарап тұрамыз. Күшлі ойынлар, спай ойынлар өзлерінің балешықларына сүйіндіріп, нетіп, бәріне де салам айтамыз. Бұл спорты Ноғай арасында ардайында кең айылған спорттың түрлісі болады. Бұл проект арқалы футболға қосылаттаған ясауқаның саны елден елға өседі. Алдыда біз футболшыларымыздан тағы да көп ярасықлы, ем қызулы ойынларды сақлаймыз. Алимат Матакаева, Марияна Ташева, соңғы хабарлар. Ноғай районында Луқман Керейтовтың естелігіне бағысланған волейбол бойынша турнир озды. Толық хабар бізім алдыда репортажда. Өзінің ердесілеріне, қардаш қауымына, достларына Луқман Керейтов бек ярық, ярасықлы, яшауды сүйген адам болып қалған. Өкінішке оның өмірі бек қысқа болған, ама ұзақ болмаған яшауының ішінде де бұл адам бек көп игі істермен, спорт ем ямағатшылық етімсілермен есте қалған. Өзінің туған еркін халық ауылында ол аданасыларымен, ауылдасыларымен бірге Сабантой байрамын яңадан яшауға ендіргендердің бірісі. Спорт тармақларының ішінде ол бетонды волейбол ойынын сүйген. Соның үшін Луқман Керейтовтың ярық есіне бағыслап, мұнда волейбол бойынша турнир ұйғынағанар. Сегодня мы Луқман отмечаем, когда он жил, встречаем его друзей, отмечаем его благополучие, семейное благополучие, которое было у него. И очень приятно о нем вспоминать, как о вежливом, добром. Я с ним дружил, мы с ним и в кино ходили. И, как говорят, и в Беломечетку ездили. И вопросы, касающиеся каких-то даже драчных вариантов, принимали участие. Но это молодость. Было все. И хочется сказать, что одной жизни он жил очень неплохо. Хорошую семью воспитал. До сих пор дети его опрятные. До сих пор его ответные. И я думаю, что Зоя много внимания уделяет этому вопросу, чтобы быть показательной семьей. Достойный Луқмана. Ноғай районының ауларынан волейбол бойынша командалар елділар. Ама олар әр қайсысы да ярасықлы ойынды көрсетіп, еңуге ұмтылдылар. Бұ турнир ол тек сынасты ол. Луқман Керейтовтың ярық келбетін тағы да бір кере еске түсірме, оның игі ісілері ем ерде қалдырған ызлары ақында ескерме амал болады. Луқманның кеншегі Келдіхан Керейтова, икон елу Луқпан, оның балалық яслық шақларын есіне түсіреді. Есімізге түсіріп, қайды болғанын зат еткенін есімізге түсіргіміз келеді. Мен алақамды келіптерге түскенде, Али 22 ясында еді. Ярасы ұзын, құмырсыға да аяқа да шауып, аяқа да шауып, үйдегі хозяйствада өзі қарайтан еді.
Он арасында оқыптан етіпті, Саратовқа кетіп, экзаменлерді беріп, очныйға түсемен деп кетті. Кетті, анасына, атасына бізге хатлар язып тұратан еді. Менде көтерзатта аруды. Етімісілі құтылып, со Саратовский университетті, мында главный ветврач болып, медицинский от корм базаға түсті. Он бересі көріп, Лухманның етімісілеген, о да Саратовқа барып түсті, о да құтылып, но по направлению о кетті Россияға. Салай хозяйства десең, Лухманның мойындайды, неге десең, қаған берелері ясыды әлде. Фазил о заманда 4 ясындағы балы еді, медскон заманда. Бек аналары бек қарайтан еді. Мен сейір сүретан еді, анадай, еркек балларының ішінде бір сұңар қысқай ақылы балларды тәрбиелайтан еді. Аталары ертінен кештішейім, неде құлық өтетан еді, сапқызда, не трактор еді. Яздың ярық күнінде көплігін халық ейіліп, сүгін волейболы ойналып, балалардың қуанышлы сесілері естілгені ол қайсы әдемгеде үйкен сүйініш. Юқларының янында болмаса да, Лухман Керейтов туған ердің есінде яшайды. Фарида Сидахметова, Зурида Есенеева, Владимир Кемов, соң хабарлар. Бізім Қарашай Шіркештелі радиокомпанияда «Умники» и «Умницы» деп аталған телевизион сынасылардың полуфиналы, эмфиналы язылды. «Умники» и «Умницы» деп аталған телевизион сынасылары бұл 30 йылық мерекесін белгілейділер. Бұл сынасылар Россиядың түрлі ерлерінде яшайтан яс адамдарға өз білімлерін көрсетіп, финалда еңселер МГИМО айтулы жоғары оқу ұтанына сынауларсыз түспе амал береділер. Россия каналында шығатан Қарашай Шіркеш үкімет телерадио компаниясында «Умники» и «Умницы» деп аталған 9-шы республикалық олимпиададың тамамлары соғылдылар. Тамыз айының бірінен алып, 11-не дейін біздің каналда сынасылардың полуфиналын, эмфиналын қарама боласыз. Юрий Вяземский Ергустетан Москвада өтеуік финалға кім барайан, сіз бірінші білме боларсыз. Сонымын білдіру бөлігі өз құлығын бітіреді. Мен де сізмені анамалансамын. Яқшылық маңыз қалыңыз. Бүгін Сартамыз айының бірінде Қарашай Шіркеш Республикасында күн аралас бұлтты, күндіз 28-29 градус жылы. Черкесікте ертеңгілікте 17-22 градус жылы, күндіз ауа 29 градусқа дейін жылынады, кеші 17-18 градус салқын болады. Ноғай районында күндіз күн аралас бұлтты, 30-31 градус жылы, кеші салқын 18-19 градус.